Бисмилля, алхамдулилля. Құрметті Теміртау конфес парақшасының оқырмандары, Теміртау қаласының жастары, Теміртау қаласының тұрғындары және осы парақшаны әрдайым қарап бақылап отыратын құрметті көрермендер. Менің есімім Уақасым Матер Мейіржанұлы болады. Қарағанды облысы Дін істері басқармасында ақпараттық насихаттау тобының мүшесі болып есептелемін. Жалпы жұмысымыз дін саласында мәселелерді зерттеу, дін саласындағы түйткілді мәселелерін түйін шешіп, жалпы жастарды бағыт-бағдар беру. Бүгінгі тақырыбымыз теріс ағымның зардабы. Теріс ағымның жалпы зардаптарына тоқталатын болсақ, қазіргі жаһандану заманында қай дінде болмасын теріс ағымдар өте көп. Соның үшін енді қазіргі біз Қазақстан Республикасында көпшілігі мұсылман дінін ұстанатын болғаннан кейін жалпы мұсылман дінін ұстап жүрген жастардың арасында теріс ағымға кіру тенденциясы өте көп болып жатыр. Солардың жалпы негізгі проблемаларын қарастырып, неге ол теріс ағымдар шығып жатыр деген сияқты мәселелерді осы бүгінгі видеомызда қарап шешетін боламыз. Жалпы ислам дінінде пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху теріс ағымның болатынын, теріс ағымның қияметке шейін жалғасатынын, бүкіл үмметтің теріс ағымдары, яғни яһудилер болсын, христиандар болсын, мұсылмандар болсын, теріс ағым болады деген Ибн Маджахтан жіберген хадисі бар. Соның ішінде мұсылмандар 73 топқа бөлінеді, соның 73 тобы тура жолда, қалған 72 адасқан жолда деген хадис бар. Сонда сахабалар тұрып, "Ей Алланың елшісі, мұсылмандар адасып жатқанда біз қай жолды ұстанамыз?" дегенде, "Алейкум биссауадил ағзам", немесе биссауадил ағзам, сендерге көпшілікпен бірге болуыңызды әмір етемін дейді. Яғни көпшілікпен бірге болсаңыздар адаспайсыздар деген уәж айтады. Осы хадисті қарап отырып, әлемде жер бетінде 1,5-2 миллиард мұсылмандай болатын болса, егер шамамен орта есеппен, соның 70-80%-ы жалпы ахли сүнна уал жамаға дейді, яғни мазхаб сүннат, 4 мазхаб сүннат: Ханафи, Шафии, Малики, Ханбали деген осы 4 ислам мектебін ұстанатын мұсылмандар. Орталық Азия жерінде көбінесе осы Ханафи мазхабын ұстанатын үлкен осы ислам ордасы, ислам мектебі. Қалған 72 топ осы 30-20%-ды құрайтын жаңағы адасқан топтар. Теріс ағымның жалпы зардаптары бар. Теріс ағымның зардаптары енді былай қарайтын болсақ, теріс ағым ислам дінінде уахабилік, салафилік, таблиғул жамағат деген теріс ағымдар бар. Әлеуметтік желілерде олардың уағызшылары бар, олардың өзінің насихатшылары бар, олардың өздерінің аудиториясы бар. Сол аудиторияда орысша аудитория бар, қазақша аудитория бар деген сияқты жастар көбінесе осы теріс ағымға кіріп, әлеуметтік желіден қарап, жалпы өзіміздің қазақи құндылықтарымыздан, салт дәстүрімізден, әдет ғұрпымыздан, өзіміздің қазақшылығымыздан айырып жатқан бір тенденция бар. Неге десеңіздер, көп жастар осы теріс ағымның зардабынан оқудан шығып кетіп жатады, не болмаса отбасын құрып жатса, туысқандарымен араласпай, жолдастарымен араласпай деген сияқты сондай бір жаңағы қолайсыз жайттарға кіріп жатады. Жалпы теріс ағымның зардаптары ол ең бірінші ұлт дегенді мойындамайды, екінші салт дәстүр дегенді мойындамайды, үшінші өзінің елінің, жерінің патриоттық сезімнен алып тастауға, содан айыруға тырысады. Теріс ағым дегеніміз мысалы тек қана біз шариғатпен өмір сүреміз, біз мынандай конституциясы бар, заңы бар мемлекетте тұрмаймыз деген сияқты өздерінің уәждерін айтатын сондай бір топтар бар. Олардың зардаптары көп жастарға тиіп жатыр. Жастарымыз сондықтан мынау ерте неке қиып, ата-анасына айтпай, не болмаса ата-анасына айтпай, басқа да іс-әрекеттерге, амалдарға барып жатқаны, туысқандарынан қарым-қатынасын үзгені деген сияқты. Бұл дүние уақытша, оқымай қойса да болады. Бұл дүниедегі ата-анаң, яғни уақытша, о дүниеде жәннатқа кірмесе, ол сенің ата-анаң емес деген сияқты қоғамда, тіпті қоғам былай тұрсын, отбасында бүлік шығарып, теріс ағымның өкілдері осындай үлкен бір
қоғамымызға зардап алып келіп жатқаны бар. Сондықтан дін деген өзі мұсылмандарға қарым-қатынасы бар, діннің мұсылман емес адамдарға қарым-қатынасы деген сияқты өзінің құқықтық нормалары бар. Сол нормаларды мысалы жоққа шығарып, Құранның аяттарын, пайғамбарымыздың хадистерін теріске шығарып, дінді қаралап, жалпы өздерінің ұстап жүрген тура дін деп ойлап, жастарымызды улап жатқан дүние бар. Сондықтан қазіргі теріс ағымның зардабы қоғамда өте үлесі зор. Сондықтан әрбір ата-ана өзінің балаларының намаз оқыса, ораза ұстаса, оның діни сауатын дұрыстау үшін, яғни мешіттердегі имамдарға, ұстаздарға барып, не болмаса әлеуметтік желіде, яғни официалдық сайттардан қарап, сұрақтарын, жауаптарын алуға болады. Алла тағала бізді, сіздерді теріс ағымнан сақтасын.